Мағжан Жұмабаев, «Мен кім?» Арыстанмын, айбатыма кім шыдар? Жолбарыспын, маған қарсы кім тұрар? Көкте бұлт, жерде желмін гуілеген. Жер еркесі желдің жөнін кім сұрар? Көкте күнмін, көпке нұрым шашамын. Көңілге алсам, қазір ғарышқа асамын. Шеті түбі жоқ теңізбін мен қара көк. Ерігемін, толқып, шалқып тасамын. Жалынмын мен, келме жақын, жанарсың. Тұлпармын мен, шаң бермей қаларсың. Күл болсын көк, жемірілсін жер, уайым жоқ. Көз қырыммен күліп қана қарармын. Мен өлмеймін, менікі де өлмейді. Надан адам өлім жоғын білмейді. Өзім патша, өзім қазы, өзім би. Қандай ессіз, не қылдың деп тергейді. Мейірленсем, сегіз жұмақ қолымда. Қаһарлансам, тамұқ жолымда. Жоқ жақыным, жасағандай жалғызбын. Мен бейілер әлсіз адам қолына. Өзім тәңірі, табынамын өзіме. Сөзім құран, бағынамын сөзіме. Бұзушы да, түзеуші де өзіммін. Енді ескілік келді өлер кезіңе.